Күрішті аймақ Қызылордада дәл қазір 40 қазан палау басылып жатыр. 300 аспаздың арасынан іріктеліп алынған 40 адам тағамның дәмін келістіріп жүр. Ырысы мол күздің өнімі қарбыз бен қауын таратылып жатыр. Сырана монументінің жанына жиналған жұрт ауылым берекенің бесігі атты этнофестиваль тамашалауда. Бұл шара көне Ақмешіттің 202 жылдығына орай ұйымдастырылды. Ал таң сәріден күріш баптауға кіріскен аспаздардың қазан ашар сәті де болып қалған сияқты. Ендеше қала күні мерекесінің бел ортасында жүрген әріптесім Қамбар Бекеновті тыңдайық. Қамбар, қайырлы күн. Палау пісті ме? Я рахмет Жанат. Жаңа ғана 40 қазан палаудың беті ашылды. Бұрттында күрішке 800 келі сәбіз бен пияз қосылып, 2 жылқы, 2 түйе, 4 сиыр, 10 қойдың еті туралған палаудың иісі қазір мұрынды жарып тұр. Жалпы тек қалақ ожауымен ғана келген палаушыларға барлық азық-түлік пен қазан ошақта агротерапевтік өзі алып беріп отыр. Яғни бәріне бірдей жағдай жасалған. Ал енді тағамның татымын келтіруде әркімнің өз тәсілі бар. Оны палаушылардың өзінен сұрап көрсек. Ал мінекей, құтты болсын қала күні. Палауыңыз пісті ғой? Палау пісті, иә, дайын болды. Халыққа таратып жатырмыз. Енді қандай тәсіліңіз бар? Қалай палау тәтті қыламыз? Палауды тәтті қылу үшін қойдың еті, қойдың етімен сәбізі бар, пиязы бар, күріш қоса, күріш өзіміздің Қызылорданың сыр сұлы күріші. Неше жыл болды осы палау пісіріп жүргеніңізге? 25 жыл болды. Осы кәсіппен бала шағамды бағып, осы кәсіппен айналысып жатырмын. Қызылордада бұрындай болды ма бұрын соңды? Қызылордада осы бірінші марта, биылға бірінші марта болып тұр осы жарыс. Сыр сұлуы 40 қазаны бірінші марта болып тұр. Енді бүгін отам деген жеңіске деген былай жігер бар ма? Бар, бар. Құдай қаласа жеңіске үміттеніп отырмыз. Дұрыс. Сәттілік. Мінекей дәл қазір Қазылар алқасы сіздің палауыңыздың дәмін көріп жатыр. Сізге сәттілік тілеймін. Әумин, әумин. Жалпы палаушы деген Қызылордада бөле аспаздардан бөлек жеке мамандық ретінде қарасақ болақ, өйткені олар той томала құдайы садақалардан әр қазанына 10 мың теңге сұрайды. Ал егер бүгін Қазылар алқасының көңілінен палауы шығып жатса, 150 мың теңге ол жалауға мүмкіндігі бар. Жалпы сайыста 6 орын тағайындалып отыр. Палаудан бөлек бүгін ас та төк бауырсақ пісірілді. Ала жаздай аты жағалаған ағайынның қауын қарбызы тау болып үйілді. Ас ауқат жеп, түйілгендерге қымыз шұбат құйылды. Жергілікті шеберлердің дайындаған қолөнер бұйымдар да көпшіліктің қызығушылығын тудырып отыр. Ортада палуандар белдесіп, мергендер жамба атысты. Сахнада дәстүрлі әндер шырқалып, әсем әуен ырғағымен Сырдария жағалауында алтыбақан тербелді. Ал енді үздік палаушының кім болғанын кешкі жаңалықтарда айтып беретін боламыз. Айтпақша, осы тонналап палау пісірген этнофестиваль Гиннестің рекордтар кітабына енгізуге ұсынылатын болады. Ал енді Қызылордадағы қала күніне арналған шаралар қазанның 14-іне дейін жалғасады. Жанат, әзірге айтарым осы, сөз өзіңізде. Қамбар, ақпаратыңызға рахмет, мереке құтты болсын. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық.